Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Мейірлан Алтынбек. Маусымдағы ланкестік ісі бойынша сотталып жатқандар жасаған істеріне өкініш білдірді, бірақ адам өлтірген мойындаған жоқ. Ал ланкестік топтың қызметіне қатысқандарын жоққа шығармайды. Бұл туралы облыстық соттың баспасөз қызметі хабарлайды. 29 сотталушының 13-нен жауап алынған, олардың арасында ланкестік жасады деп айыпталып жатқан 9 адам да бар. Сотталушылар Таңатаров пен Айтуғанның құқық қорғаушыларды өлтіру туралы үндеуіне еріп, шабуылға қатысқандарын айтқан. Оған қоса бәрі күтпеген жерден тез болды деп жауап берген. Сотта қылмыс туралы біле тұра айтпағандар да өкініп отыр. Олар бұл үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылатынын білмеген алға тартқан. 24 қазаннан бері 66 жәбірленуші мен 41 куәгер жауап берді. Сот отырысы жалғасып жатыр. Смағұлов көшесінің бойында жерасты құбырларын тарту жұмыстары жүріп жатыр. Транстелеком связь жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысшылары жер бетін қазбастан темір жолдың астынан орсыз өткел жүргізуде. Бұл үшін арнайы техникалар жұмылдырылған. Серіктестік директоры Төлеген Есерғожиннің айтуынша, мердігер мекемеге Ақбұлақ акционерлік қоғамы тапсырыс берген. Мұнда қаладағы су беру мекемесі үшін қысымы жоғары кәріз жүйесі орнатылатын болады. Жөндеу жұмыстары бүгін аяқталады. Қалған жұмысты өзге мердігер мекеме жалғастырады. Батысек ауданында көпқабатты тұрғын үй салуға арналған жер телімі аукционда 46 миллион теңгеге сатылды. Бұл бүгін қалалық әкімдікте өткен ашық аукциондағы ең жоғарғы баға. Бәс ауданың қорытындысы бойынша қала қазынасына 121 миллион 260 мың теңге түсті. Гүлвира Сетияна жалғастырады. Қалалық әкімдікте бүгін жер учаскесін жалға беру бойынша кезекті аукцион өтті. Бәс саудаға дүкен, дәмхана, наубайхана, көппәтерлі тұрғын үй және автогаз құю станциялары секілді кәсіпкерлік мақсаттағы құрылыстар үшін 10 жер учаскесі шығарылған. Аукционға 117 адам қатысты. Көбі кірпішті және Заречный елді мекендерінде газ құю бекетін салатын жер телімдеріне таласты. 3-ші, 4-ші лоттар және ол газ заправка, газ құю станциялы заправкалардың құрылысына көп өтініш түсіп отыр. 14 өтініш, жаңада 15 өтініш сонда айтан. Ал мына көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы үшін де бір учаске шығарып тұрмыз. Батыс 2 мөлтек ауданынан. Ол жақтан да оның үстінде бүгінгі күні учаскеге өтініш түсіп отыр. Яғни жалпы сұраныс жақсы деп айта аламын. Сауда ағылшын әдісімен жүргізілді. Мысалы, бастапқы бағасы 104 247 теңге болған кірпіштідегі газ құю бекеті салынатын жер учаскесі аукционда 30 миллион теңгеге сатылды. Ал бас екі ауданда көпқабатты тұрғын үй салынатын 1,7 гектар жер, бес саудада 1 миллион 115 мың теңгеден бірнеше есе өсіп, соңында 46,5 миллион теңгеге сатылды. Кобозев көшесінде сауда павильон салуға арналған жер телімінің бастапқы құны 8 мың теңге болса, аукцион нәтижесінде учаске 2 миллион 850 мың теңгеге сатылды. 2 миллион 850 мың теңге. Бір. 2 миллион 850 мың теңге. Екі. 2 миллион 850 мың теңге. Сұныс жоқ па? Үш сатылды. Жер телімдері 3 жыл мерзімге жалға беріледі. Бүгінге дейін қалада 3 рет аукцион өтті. Жалпы көлемі 16,1 гектарды құрайтын 27 учаске 82 миллион теңгеге сатылған. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Тұрақтандыру қорында азық түлік жеткілікті ме, және оны сақтау жұмыстары қалай жүріп жатыр? Осыны бақылау мақсатында қалада арнайы комиссия құрылды. Оның құрамында ұлттық сараптау және сертификатта орталығының сарапшылары мен қалалық мәслихат депутаттары бар. Жұмыс тобы бүгін Пригородная жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барды. Шаруашылықтың жұмысымен танысты. Қалалық кәсіпкерлік бөлімі қысқа қажетті азық түлік қоры жинақталған жеткізді. Қазір тұрақтандыру қорында 58 миллион 700 мың теңгенің көкөнісі бар. 1414 тонна көкөніс сатып алынды. Оның басым бөлігі картоп, яғни 1000 тонна. Орам жапырақ 68 тонна, сәбіз 136, қызылша 10 тонна. Жамбыл облысынан 200 тонна жуа 7-ші қарашада әкелінуі тиіс. Жұмыс тобының мүшелері салынатын көкөністерді қарап шықты. Олардың негізгі мақсаты мына мемлекеттік стандарттарға сәйкес келуі, оның мына түрі, түсі, пішіні және мына сыртқы келбеті. Енді комиссияның мүшелеріне қарағанда өзіміз жа куә болдық, көкөністердің сапасы оң болып тұр.
Қазірдің өзінде орам жапырақ, картоп, сәбіз сияқты көкөніс түрлері сұрыпталып, пригородный жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне сақтауға қойылды. Қоймада көкөністі бұзбай сақтаудың барлық амалдары қарастырылып, арнайы температура белгіленген. Аталған қоймада тұрақтандыру қорының өнімдері жоспар бойынша сәуір айының соңына дейін жетуі тиіс. Бүгін арнайы құрылған жұмыс тобы көкөністі сақтау технологиясымен танысты. Қойманың современный технология сапасы өте жоғары болады деп, и біз көктемге дейін осы жақсы көкөністер жейміз деп ойым сондай. Баға жөні, осы бағасы 60-65 картоп болады шығар деп мен ойым сондай болады. Себебі бұлар енді өзін еңбегін көру керек кәсіпкерлер. Сосын бағасы енді қазір халыққа да бағасы көтермесін деп. Ну, жаңа жылға дейін бағасы көтермейді. Пригородный жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биыл мол өнім жинады. Мәселен, 2,5 мың тонны картоп, 220 тонны сәбіз бен 140 тонны қызылша шыққан. Тек орам жапырақ өте майда. Бұған күннің ерте суытуы себеп. Бұзылып кетпес үшін орам жапырақты қазанның басында жинап алдық, дейді серіктестік басшысы Ермек Жұмағазин. Мұнда көкөніс сақтау қоймасы бар. Пригородный жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2009 жылдан бері қаланың тұрақтандыру қорына өнім тапсырады. Ақтөбеде 3 әлеуметтік нысан бар. Олар Батыс 2 мен Нұр Ақтөбе аудандарында орналасқан дүкендер мен табыс коммуналдық базарының ішінде орналасқан 8-ші дүңгіршек. Әзір 9 коммуналдық базар жұмыс істеп тұр. Мұнда тұрақтандыру қорының өнімдері арнайы белгіленген бағамен 90 айында жеткізілмек. Жанар Датқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Бүгін жалпы білім беретін оқу орындарының 1-ші және 7-ші сынып оқушылары арасында республикалық зерттеу мен шығармашылық жобалар байқауының облыстық кезеңі өтті. Нөмірі 31-ші Қазақ орта мектебінде ұйымдастырылған зияткерлік байқау тәуелсіздіктің 25 жылдығына орайластырылды. Бүгін облыстағы жас зерттеушілер нөмірі 31-ші Қазақ орта мектебіне жиналды. Республикалық зерде шығармашылық жобалар байқауының облыстық кезеңін өткізуге осы мектеп таңдалған. Түске дейін әртүрлі пәннен бастауыш сынып оқушылары сыналса, түстен кейін 5-ші және 7-ші сынып оқушылары шығармашылық жобаларын таныстырып, зерттеу жұмыстарын қорғады. 12 вольтты 720 вольтқа айналдырады. Тұтынушыға енді ол өзі тұрмыстық техникаға қолданылады. Міне бізде мына кестеде көрсетілгендей қызыл сызықтармен бейнеленген ол 220 вольт, ал көк сызықтармен бейнеленген олар 12 вольттық ток көздері. Байқаудың басты мақсаты – балалардың зерттеушілік дағдысын дамыту, кіші және орта жастағы мектеп оқушыларының зияткерлік шығармашылық әлеуетін арттыру. Қазылар алқасының құрамында Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің және Сақтаған Бәйішев атындағы Ақтөбе университетінің ғалымдары мен оқытушылары бар. Олар оқушылардың білімі мен ізденістері жыл сайын артып келе жатқанын жасырмады. Балдардың талпынысы өте жақсы. Этномәдениет бөлімінде жұмыс атқарып жатырмыз. Жаңа түске дейін 1-ші, 4-ші класстың балдары қатынасты. Қазір 5-ші, 7-ші класстың балдары қатынасып жатыр. Әртүрлі тақырыпта, біздің тақырыпта әтінемене қолөнер бар, тағамдарға байланысты, тарихымызға байланысты, өлке тануға байланысты. Әртүрлі тақырыптарда балдар өздерінің жұмыстарын, жобаларын қорғап жатыр. Енді жобадың ішінде айтып кетуге болады, жақсы дайындалған, әзірленген. Жалпы сөйлеу мәнерлері, баяндамалары, тарихи деректерге тоқталған кейбірлері сондай жақсы-жақсы эпизод көрсетіп жатыр деп ойлаймын. Байқауда барлығы 452 жоба тыңдалып, бағаланды. Қаладан 106, облыс мектептерінен 10 және ауыл мектептерінен 336 жоба ұсынылды. Байқаудың үздік 16 жобасы келесі жылдың қаңтар айында Шучи қаласында өтетін республикалық кезеңде Ақтөбенің намысын қорғайтын болады. Мейірлан Алтынбек, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде шебер студенттердің қолөнер көрмесі өтті. Киізден, ағаш пен жүннен, тіпті шырпыдан жасалған дүниелер көпшіліктің назарына ұсынылды. 50-ге тарта жастың қолынан шыққан бұйымдар тәуелсіздіктің 25 жылдығына тарту болды.
Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде Қазақстан ұлы дала елі атты көрме өтіп жатыр. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған. Оқу орындағы 6 факультеттің 50-ге жуық студентінің бұйымдары қойылды. Бала кезінен қолөнерді жанына серік еткен жастардың бірі Эльмира Елеусізова. Жоғарғы оқу орнының 3-ші курс студенті көбінесе ұсақ моншақтармен жұмыс жасайды. Арнайы тапсырыс қабылдап, ғаламтор арқылы көп ізденеді. Мен өзім қолөнермен жұмыс жасаймын, яғни бисермен, жаңағы соңғы шыққан фетраматалармен. Оларға өзім уақыт қоямын, мысалы бүгін бастасам, ертең бітірем деген сияқты, өзім уақыт қоямын. Яғни кейбір жұмыстарым бар, бір айда кеткен жұмыстарым бар, әртүрлі ол жұмысымның несіне байланысты, материалды жағдайына байланысты, әртүрлі болады. Көрмеге қойылған дүниелер ағаш, киіз, жүннен өзге де түрлі материалдардан жасалған. Қолөнер шеберлері келушілерге өз туындыларын таныстырып, білім ордасының оқытушылары баға берді. Көрме 25 жұлдызды күн атты мерекелік шара аясында ұйымдастырылды. 25 жұлдызды күн. Бізде 2-ші қарашадан басталған шара әр күнде әр факультеттерге мамандар бөлініп берген. Бүгінгі өздеріңіз көріп отырған бұл студенттердің қолөнер бұйымдарының көрмесі. Қолөнерге қызығып жүрген студенттер саны жыл сайын артып келеді. Себебі деген қазақтың ұлттық ою өрнектеріне деген, олардың нақыштарына деген біздің келіп отырған жылда студенттердің саны да көбейіп бәрі. Біріншіден, екіншіден оларға деген ықылас танытып, олардың біз көрмені қолөнерлерін біз республикаға жібереміз. Және одан жеңімпаздарды біз арнайы түрде марапаттап, кейбірлеріне оқу ақысынан жеңілдік беріледі. 25 жұлдызды күн шарасы оқу орында 2-ші қараша күні басталған. Бүгінге дейін университетте білім алатын өзге өңірлердің студенттері қатысқан «Менің облысым, менің мақтанышым» фото көрмесі өткізілді. Мерекелік шара 16-ші желтоқсанға дейін жалғасады. Асел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік. Хабарымыз одан әрі жалғастырамыз. Қазақ өнерін дәріптеген өнерпаз жастар бүгін ойын-сауық орталығында бас қосты. Қазақтың қара домбырасын қолдарына алған 200 жас домбыра пати өткізді. Барлығы бір мезетте күй тартып келушілерге мерекелік көңіл-күй сыйлады. Тәуелсіз Қазақстан жастар атты домбыра пати шарасына қаламыздағы бірнеше колледж студенттері мен өнер орталықтарының тәрбиеленушілері қатысты. Осы балаларға ұлттық құндылықтарды жеткізу, сол арқылы оларға осы ұлттық аспаптарды ойнауға еліп тұру болып табылады. Егер біздер жазда өткізген кезде осы шараға бар болғаны 100-200 адам қатысқан болса, қазіргі таңда балалардың қатысымы күн сайын өсіп келеді. Қарап отырсаңыз, қазіргі мына демалып жатқан каникул кезінде балалардың да оған көзқарасы басқаша. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған шара барысында барлық аудан орталықтарында да бір мезетте күй шырқалды. Бүгінгі шараға облыс бойынша 500-ге жуық жас қатысты. Ал домбыра пати кезінде ашық микрофон түрінде өнерлі балалар ортаға шақырылды. Олар күй тартып, өнерлерін ортаға салды. Бүгінгідей домбыра пати ай сайын өткізілетін болады. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай. Осы және өзге де хабарларымыздың бейне жазбаларын rktv.kz сайтынан көре аласыздар. Амандықта дидарласқанша.